қыс мезгілінде өңір жолдарын қалыпта ұстап, жолаушылардың боран аяздарда қалып қоймауын қадағалаумен облыстағы құс тұмауымен бруцеллезға қатысты эпизотикалық жағдайы. Облыстық әкімдікте өткен отырыста осы екі мәселе қарастырылып, мамандардың қысқа әзірлігі пысықталды. Өңірде жергілікті маңыздағы жолдардың жалпы ұзындығы 7000 шақырымды құрайды. Биылғы қыста облыстық жолдарды қалпында сақтау үшін 981,2 миллион теңге қаражат бөлінді. Оған қоса 13 ауданның жолдарына қызмет көрсету бойынша 3 серіктестікпен келісім шарт жасалды. 114 арнайы техника әзірленді. Республикалық маңызы бар жолдарға Қазавтожол акционерлік қоғамының жергілікті филиалы жауапты. По области имеется 12 дорожно-эвакуационных пунктов, в том числе 10 пунктов обогрева на 102 поста. Облыс бойынша 12 жол эксплуатациялық пункт бар. Оның 10-ы жылту пункта. Жолдарда қардан тазартып отыру үшін 97 техника дайындалды. Оған қоса мердігер Қазавтодор серіктестігі қосымша 8 техниканы жалға алу туралы келісім шарт жасады. Көктайғаққа қарсы 348 тонна тұз, 3020 текше метр құм және өзге де қажетті материалдар сатып алынды. Өткен қыста полиция мен төтенше жағдай қызметінің мамандары 94 рет жолда қалған жолаушыларды құтқарған. Жалпы алғанда қар құрсауынан 325 автокөлік және 800-ден астам адам шығарылды. Жолда қар жиналып қалатын 396 жол учаскесі бар. Соңғы жылдары 24 бірлік техникасы сатып алғанында көріп отырмыз, ол үш организация. Және де полицияға осы екі жылдың ішінде 179 бірлік техника сатып алғанында айту керекпіз. Былтыр мысалға 52 техника сатып алынса, биыл дүн өзінде 127 техника сатып алған. Ол да кәдімгі де осы бағыттағы атқаратын жұмыстарына бір жақсы әсері ететіні сөзсіз. Жиында қаралған келесі мәселе облыстағы құс тұмауы мен бруцеллезға қатысты эпизотиялық жағдай. Облыс бойынша бруцеллез ауруының таралуы өткен жылмен салыстырғанда біраз азайған, алайда биыл Сібір жарасының бір жағдайы тіркелді. В текущем году зарегистрирован один неблагополучный пункт по сибирской язве в Акжарском районе. Проведен комплекс. Ақжар ауданындағы Горьковский елді мекеніндегі Ақниет агро жауапкершілігі шектеулі серіктестігі биыл қарамалдан сібір жарасы анықталды. Дер кезінде тиісті шаралар қолға алынып, таралуына жол берілмеді. Шаруашылық пен жергілікті тұрғындарға шығын келтірілмеді. Құс тұмауының да бір оқиғасы тіркелген. Мағжан Жұмабаев ауданының Лебяжі елді мекенінде. Мұнда карантин жарияланып, 71 аулада залалсыздандыру жүргізілді. 2118 жойылған құс үшін иелеріне өтемақы төленеді. Мал шаруашылығын дамыту үшін облыста 12 сүт фермасы салынған. Қазір тағы 16-сының құрылысы жүріп жатыр. Екі құс фабрикасы салына бастады. Осы орайда ветеринария қызметіне үлкен жауапкершілік артылып отыр. Соңғы үш жылда 3,3 миллиард теңге бөлінді. Биыл тағы 400 миллион теңге қаржы осы бағытқа бөлінді. Жалпы жаңағы баяндамашылардың сөзінде де байқалады, ахуал тұрақты, өсім жоқ, керісінше кейбір мәселелер төмендеуінде көріп отырмыз. Өңір басшысы аудан жетекшілеріне және шаруашылық басшыларына өзге аймақтары мен елдерден сатып алынған малды мұқият тексеріп, ветеринарлық дәрігерлердің қарауынан кейін ғана өңірге әкелуді тапсырды. Әсел Оразбаева, Әділ Нұржанов, жаңалықтар қызметі.